12 жасқа толған балаларға арналған. Армысыз көрермен, эфирде құтқарушы, болған оқиғаларды тізбектейміз. Рейсіз Waterworld Ақтау 5 жылдызды қонақ үйде өрт тактикалы оқу жаттығы өтті. Жаттығуда қиын шайқаста оңай деп айтылған сөз өрт сөндірушілердің күнделікті өмірін бейнелейді. Өйткені тұрақты оқу жаттығулар өрт сөндіру бөлімдерінің күнделікті жұмысында маңызды көмек болып табылады. Маңғыстау облысының аумағында 2024 жылға арналған азаматтық қорғау саласында оқу жаттығулар жоспарына сәйкес Rexis Waterworld Ақтау қонақ үйінде өрт тактикалық оқу жаттығулар өтті. Оқу жаттығу кезінде өрт сөндірушілердің кәсіби дағдылары шыңдалды, сондай-ақ объектілермен егжей-тегжейлі танысты. Бұдан басқа құтқарушылардың басқа қызметтермен және ведомстволармен объектілер персоналымен өзара іс-қимыл мәселелері пысықталды. Оқу жаттығуға өрт сөндіру техникасының 12 бірлігі және жеке құрамның 45 қызметкері жұмылдырылды. Маңғыстау облысының төтенше жағдайлар департаментінің дағдарыс жағдайларды басқару басқармасы хабарлайды. Бұл департаменттің ең бірінші ақпарат алу көзі. Сонымен қатар қызметкерлердің жедел әрекеттерінің арқасында орын алған төтенше жағдайларды жою жұмыстары ұйымдастырылады. Кезекті апталық ақпаратқа назар аударайық. Өткен аптада наурыздың 4-і мен 10-ы аралығында облыс көлемінде төтенше жағдайлар департаментінің жеке құрамымен 37 шығыс тіркелді. Оның ішінде өртке 7 рет, авариялық құтқару жұмыстарына 9 рет, жану жағдайларына 21 рет. 112 шұғыл қызмет телефондарына азаматтардан 1976 қоңырау түсті, 101 номеріне 255 қоңырау түсті. Сонымен қатар халықты құлақтандыру мақсатында 4 рет дабылды ескерту және 2 рет ұсыныс жолданды. Темір тұлпарларыңыздың қауіпсіздігіне аса көңіл бөлгендеріңіз дұрыс. Автокөліктердегі өртті алдын алу мақсатында құтқарушыларымыз профилактикалық жұмыстарын жүргізгенімен, көлік өрті азаяр емес. 8 наурызда сағат 13:59 Ақтау қаласының өндірістік аумақтағы тас жолында көліктің жанып жатқандығы туралы хабарлама келіп түсті. Зардап шеккендер жоқ. Оқиға орнына жеке құрамнан 6 қызметкер және 1 техника жұмылдырылды. Азаматтық қорғаныс қызметіндегі инновациялық технологиялар оранымен дүниежүзілік азаматтық қорғаныс күніне орай флешмобтар өткізілді. Сонымен қатар балалар үшін эстафетада өткізіліп жатты. Бұндай флешмобтарды өткізудің мақсаты азаматтық қорғаныстың маңыздылығына әлемнің назарын аудару және халықтың дайындығын арттыру. Аталған флешмобтар Ақтау қаласында, Жаңаөзен қаласында, Мұнайлы ауданында өткізілді, ал Қарақия ауданында спорттық эстафета ұйымдастырылды. Тағы да экшн камерамен құтқарушылардың өздері түсірген өрттерге тоқталайық. 2024 жылдың 9 наурызында сағат 11:48 Жаңаөзен қаласы Көктем шағын ауданында үйдің жанында тұрған 2000 жылы шыққан Mercedes-Benz автокөлігінің жануы бойынша ақпарат түсті. Оқиға орнына жеке құрамнан 7 қызметкер мен 1 өрт сөндіру техникасы жұмылдырылды. Өрт сөндіргіш құралдарын пайдалануды білмейсіз бе? Судағы қауіпсіздік ережелерін білгіңіз келе ме? Алғашқы медициналық көмек көрсеткіңіз келе ме? Төтенше жағдайлар кезінде әрекет дағдыларын үйренуді қалайсыз ба? Орын алған оқиғалардан хабардар болғыңыз келе ме? Онда әр аптада эфирге шығатын құтқарушы бағдарламасын өткізіп алмаңыздар. Бүгінгі айтарым осы, келесі аптаға дейін аман, сау болыңыздар.